Астаналық ата-аналар балаларын жаңа мектепке беру үшін түнделі өтіп кезекте тұруға мәжбүр болды. Әп-сәтте мыңдаған адам құжат қабылдап жатқан мекеменің алдына жиналып, соңы дүрбелеңге ұласқан. Барлығы баласын алғаш ашылатын жайлы мектепте оқытуға ниетті. 2000 орынға шықталған мектепке қабылдау ашық жүргізіліп жатыр ма? Сымбат Серікқызы анықтады. Таңнұр Баймағанбетов екі баланың әкесі. Жаңа оқу жылында тұңғышы 7, кішісі 4-ші сыныпқа барады. Балаларым жаңадан ашылатын жайлы мектепте оқыса екен дейді. Сондықтан кешелі бері құжат тапсыру үшін мына білім ордасының маңын жағалап жүр. Со вчерашнего дня здесь мы с 9 утра записывались в специальный, как говорится, журнал очереди, чтобы не пролазили вне очереди. Вчера отстояли с 9, грубо говоря, до 7. Но так как большая очередь, здесь был ажиотаж, и я так понял, что было мало принимающих. Из-за этого небольшой такой, знаете, было, как говорится, и давочка была, и все боялись чего. Сказали, что ограниченное количество мест в школе, поэтому все хотели вовремя успеть подать документы для своих детей. Ата-аналардың сөзінше жаңа мектеп үшін мұндай дүрбелең туары әубастан белгілі болған. Себебі елорданың дәл осы ауданында мектеп аз, орын тапшылығы қатты байқалады. Білім басқармасының мамандары да биыл Астанада ашылатын өзге жайлы мектептерде құжат қабылдауға қатысты мәселе туындамағанын айтты. Сыйымдылығы бір ауысымда 2000 орын болатын мектепке 2 күннің ішінде 1600 оқушы қабылданып үлгеріпті. Жайлы мектеп дегеннен кейін жаңа адамдардың бәрі жайлы мектепке құжатты сол бір күн, екі күн қабылдайды деп ойлаған шығар деп ойлаймын. Енді кешеден бері осында кішкене бір ыңғайсыздық туындап қалды. Дегенмен де құжаттар бізде 31 тамызға дейін қабылданады. Өйткені бұл жалпы орта білім беретін мектеп. Ең бірінші мақсат оқушыларды біліммен қамту. Сондықтан егер де тұрғылықты мекенжайыңыз бойынша осы мектепке қарап тұрсаңыз, жайлы мектепке, барлық бала қабылданады. Одан бөлек ертеңнен жайлы мектептерге онлайн тіркелуге мүмкіндік беретін Smart Notion платформасы іске қосылмақ. Жаңа оқу жылында Астанада есігін айқара ашатын 8 білім ордасының көпшілігі 2000 орынға шақталыпты. Ата-аналар күннің атысынан кештің батысына дейін ұзын сонар кезекке тұрып, баласын тіркеуге асыққан мектеп осы, сыйымдылығы кең және заманауи стилде жабдықталады деп уәде етілгендіктен ашылмай жатып сұранысқа ие болғанға ұқсайды. Бір жағынан Астананың сол жағалауындағы қордаланған үш ауысымды мектептер мәселесін шешуі тиіс. Бірақ ата-аналар солардың қатарына осы мектепте қосылып кете ме деп алаңдаулы, себебі қазірдің өзінде 15 бірінші сыныптың тізімі қалыптасып үлгерген. Сымбат Серікқызы, Виктор Жигерев, Атамекен Бизнес. Thank you.